Алматының қысазығы жазда ойластырылған. Бүгінде қала қоймасында 3,5 мың тонна пияз, 3 мың тонна картоп, 600 тонна өсімдік майы сияқты, жалпы 18 түрлі маңызы бар, 16 мың тонна өнім сақтаулы. Құны 1 миллиард теңгеден асады. Бүгінгі күнде Алматының қаласының барлық районында жалпы саны 23 павильон, 19 палатка, шатырлар жұмыс істеп тұр. Бұл шатырлардың саны жазға қарай 60'a deyin köbeyet. Sonumen qatar jağı kötürme jağı koymamızda satıladı. Tırgındardın aytuınşa azıqtılık önümderin bağası köngül gönüştet. Sapası da talapka say. Bül jeñildiktek əleumettik tükendermen iri sauda orındarında gana. Alayda atalgan pavilyondar sanı alıp şıqar üşin azdıq etude. Былтырдан бері үш жерге келіп аламыз. Енді осы магазин ашылғалы бері бұдан бұрында бұл жерде көп сауда жасаған кісілер болды ғой. Ал енді бұл кісілерге келіп қосып сату, артық сату дегенді көрген жоқ. Өз бағасымен сатып жатыр. Мінекей нанын 65 теңгеден алып кетіп бара жатыр. Әлеуметтік дүкендердегі баға күні бұрын бекітіліп, мөр басылған. Заңды қағаз кез келген дүкеннің кіреберісінде қыстырулы тұр. Мұндағы сатушылар маңызды деген 18 өнімінің бағасын көтеріп сата алмайды. Енді өзгертілмейтін көкөністер ғой. Картошка, морковь, мынау пияз, капуста. Одан кейін мына нелер. Күріш, гречка. Un, solları özgertilmeydi, öz bağasımen. Özgertilmeydi, öz bağasımen satamız. Tengenin kuldırap, akış dolarının köterilüğü kündelikte tutunatın önünderge osı jılı əsir etpeydi. Aršın Kemeljan, Erlan Sağınbeков, Almaty Telarnası.